Құрметті көрермен, біз өзіміздің таңғы эфирімізді жалғастырамыз. Және де бүгін бізде қонақта студент көктем 2023 байқауының заманауи әндер бағыты бойынша бас жүлде иегері Әділ Сәрсенбайұлы және де оның жетекшісі Гүлдана Ұзақбайқызы қонақта. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Қайырлы таң болсын. Күндеріңіз сәтті басталсын деген тілектеміз. Иә, жеңістеріңіз құтты болсын. Рахмет. Сезім қандай, Әділ? Өте керемет. Тамаша. Енді осы жарыс бойынша, байқау бойынша бастайықшы. Бұндай жарыстарға қаншалықты жиі қатысып тұрасыздар, Гүлдана ханым? Біз жалпы өзіміздің колледжімізге келген хат бойынша келген байқауларға бәріне де уақытылы, белсенді өнерлі студенттерімізді қатыстырып отырамыз. Әлі де жалғасын табады, қатыстырамыз міндетті түрде келген байқауға. Бұл байқауға оралайық. Студенттік көктем 2023. Көктем деп атайтып тұр, осы айда өтті, қателеспесем. Қанша қатысушы болды, Әділ? Өзіңізден сұрайықшы. Студенттік көктем байқауы бойынша 11 колледж қатысты. Осы Атырау облысы бойынша. Атырау облысы бойынша 11 колледж қатысты. Иә. Содан бірінші. Бірнеше бағыты болды. Жеңіп алдық. Қанша бағыты болды? Әділдің қатысқаны заманауи әндер бағыты, иә? Өзге де көркем сөз, театр, басқа бағыттар болды ма? Әлде тек қана ән байқау ма бұл? Жоқ, басқа да номинациялар болды. Біздің колледжіміз осы ән номинациясы бойынша қатыстық, заманауи ән. Қандай ән орындадыңыз, Әділ? Мен Мирас Жүгінісовтің «Зымыран» әнін орындадым. О, тамаша. Қанша уақыт кетті дайындыққа сізге? Дайындыққа кемінде бір апта кетті. Жалпы қанша жасыңыздан бастап ән айтасыз? Мен бала кезімнен бастап әнге қызығып ән айтып білемін. Қызығушылығыңыз қалай туындады? Кімнен туындады? Мүмкін сізге бір үлгі болатын жан болған болар, үйіңізде немесе? Алмалы орта мектебінде Үлмира Қайрошқызы апайым жетекшелеп конкурстарға қатысты. Иә. Мектеп қабырғасынан бастап конкурстарға қатысатын болып тұрсыз ғой, тамаша. Гүлдана ханым, жалпы өздеріңіздің колледжеріңізде Әділ сынды өнерлі балалар көп пе? Оларға қандай қолдау көрсетіліп жатыр? Әрине, біздің колледжімізде жалпы өнерлі, белсенді студенттеріміз көп. Оларға ішкі жаңағы шараларымызға, колледжішілік ішкі шараларға және осылай қат бойынша келген жарыстарға, конкурстарға міндетті түрде қатыстыр отырамыз, қолдау көрсетеміз, дайындаймыз. Әділ, бақсына асқан, бәсекелестерден, өзге колледждерден, ой, осы бірінші орын алып кетеді, ау, деген бір сескенген колледждер болды ма, өнерлі, талантты жастар? Болды, әрине. Жаңа танысты орнаттыңыз ба, дос таптыңыз ба конкурстан? Иә, үлкен ауқымды бағдарлама болғандықтан танысып, сөйлесіп. Жалпы, Гүлдана ханым, осы байқау арқылы нендей жаңа дүниені біле алдыңыздар, өздеріңіз үшін жаңашылған жаңалық бар ма? Енді бұл үлкен облыстық фестиваль болғандықтан жан жақтан өзім сияқты, жаңағы колледждерден әріптестер қатысты, студенттер қатысты, жаңа таныстықтарымыз әрине болды. Жаңа үйренетін дүниелерімізде бар екен, оны да көріп келдік. Алда жаз мезгілі келе жатыр. Жаз мезгілі көктем сияқты шығармашылықтың дамуына жан жақты дейінізге керемет мезгілі. Алда қандай жоспарларыңыз бар? Әділ, енді қалыптасып келе жатырған жас әнші ретінде қандай жоспарыңыз бар? Жеке ән жазыңыз келе ме? Әлде сахнада біреумен бірге дуэт шырқағыңыз келетін болар? Жеке ән жазу ойымда жоқ. Бірақ Қазақстанда осына барып қатысқым келеді. Оу, бәрекелді, иә? Сондай жоспар бар. Жалпы Атырауда кім деген әншілермен аралас, құраластығыңыз бар? Ортақ. Өзгеде әнші достарыңыз бар ма? Шығармашылығыңызбен бірге бөлісіп, бірге жетіліп, бірге пісетін? Ондай досым бар. Жоқ па? Гүлдана ханым, сіз өзіңіз ұстазсыз, иә? Иә. Ұстаздық жолға қалай келдіңіз? Ұстаздық жол енді бала кезден армандаймыз ғой. Ұстаз болсам екен, дәрігер болсам екен деп. Мен сол ұстаздық жолды ұстаз болғым келіп ұстаздықты таңдадым. Бала кезден үйде ойнаған кезде жаңағы
тек ұстаз болам деп ойнаппын. Соның ішінде мектептің ұстазы емес, жаңағы колледждің. О, әубастан ақсыз біздіңіз. Сондай ойын қалыптастырған болып тұрсыз ғой. Иә, колледжде сабақ берсем екен, студенттерге үлкен деп солай армандаған едім. Орындалған арман деп білеміз, иә? Иә, орындалды деп ойлаймын, сол қызметте жүрмін. Өзге де әділсінді тағы да талантты, өнерге жаны икем, құштар шәкірттеріңіз бар ма дайындалып жатқан? Сайыстарға алып баратын деген секілді. Әрине, біздің колледжіміз жаңа өнерден белсенді студенттеріміз өте көп. Сайыстарға үнемі қатынасып тұрамыз. Жарыстарға апарып жүрміз, қатысып жүр, орындарға ие болып жүрміз. Тамаша. Әділ, енді өзің өнерден бөлек қандай хоббиларың бар? Айналысатын, бос кезіңде, уақытың бар кезде сүйікті істерің бар ма? Сүйікті істерім, иә. Тренировкамен айналысамын. Спорт, иә? Иә. Тамаша. Спортзалға барып, және үстел теннисін ойнаймын. Болашақта, Әділ, шығармашылықты, музыканы жалғастырасың ба? Жалғастырамын келеді, иә. Болашақта қандай мамандық иесін ретінде көресің өзіңді? Вокалист деп ойлаймын. Вокалист, иә? Демек, әншілікпен ешқандай жолымды айырбастамаймын, еш нәрсе айырбастамаймын дейсің ғой, иә? Тамаша. Енді студияға келіп, таңғы қонағымыз болып отыр екен сіздер. Сіздерді біз құралаққан жіберіп сала алмаймыз. Сол себепті Әділден бір жақсы сергітетін таңғы әсем ән күтеміз. Әділ, әу десең, иә? Конкурста айтылған өлеңді айтып берейін, зымыран әнін. Ерекше әлемің жүрекке әнедің, бояусыз өмірді сен келіп сәндедің. Әнімнің әуені өзіңе дәмелі, шын сезім бақытты тек саған тән еді. Жанымның айқайын тек саған айтайын, ұғынсаң қасыңда боламын әрдайым. Сөзіме сен менің, сен ғана керегі. Сендіріп бағыма келе ғой жаныма, өтсе де аз уақыт айналдың барыма. Боламын қасыңда, сезімді жасырма, қолымнан ұста, ұшам десең алысқа. Сезім зымыран қолаштайды ғарышқа, дәл осы тұста жақын демес алыста. Болғаннан соң ғашық, қолымнан ұсташы, қолымнан ұсташы. Вау, тамаша. Әділ, расымен де әудемейтін қазақ жоқ дегенменде үніңіз, аусыңыз, қоңыр дауысты керемет естіледі екен. Расымен де сіз барлық жеңіске лайықтысыз, болашақта үлкен табыстарға жетеді деген үміттеміз. Гүлдана ханым, сізге де ұстаз ретінде Әділ сынды даңқыңызды асқақтата берер, иә, сіз дамыта берер, шығармашылығыңызға сонда үлес қосар, шабыт берер, шәкірттеріңіз көп болсын деген тілектеміз. Иә, күндеріңіз сәтті өтсін, әрдайым жарқырап, жайнап, сахнаның жұлдызы болып жүре бергейсіздер. Рахмет. Қымбатты көрермен, осындай тамаша Әділдің орындауындағы әннен кейін біз өзіміздің кезекті әсем әуенге бермекшіміз.